Конституция Қазақстанның тәуелсіздігін нығайтты, ұлттар мен ұлыстардың бірлігін бекемдеді. Кәрі құрлықтан барша қазақстандықтарға жылы лебіздерін жолдаған Еуропарламент депутаттарының пікірі осындай. Айтуларынша, ата заң қазақ елінің саяси құқықтық жүйесінің мәйегі, мемлекеттілігі мен егемендігінің заңды негізі. Әрі Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына кіруін жеделдететін мықты тірек дейді депутаттар. Конституция – это основной закон для любого государства. Конституция кез келген елдің басты заңы ғой. Ел азаматтары сол бойынша өмір сүреді. Қазақ елі сияқты жас мемлекеттің конституциясына 20 жыл толуы барша қазақстандықтар үшін, мемлекеттің бүгінгідей дәрежеге жетіп, өркендеуіне үлес қосқан азаматтар үшін үлкен мереке. Осы 20 жыл ішінде Қазақстан бұрынғы ата-бабалары арман еткен мықты мемлекетке айналды. Қарқынды дамып келе жатқан қазақ елінің болашағы зор. Келешекке белгіленген жоспарларға қол жеткізуге елдің ата заңы да өз септігін тигізеді деген сенімдемін.